Ақштың алпауыттарына кеңес бірген қазақ қызы Вашингтонда желесіміз Анар Өмірзақ жас кәсіпкерлерден бастап атақты компанияларға дейін табысқа жетудің жолдарын үйретіп жарым. Отандасымыз әлемге белгілі кәсіпкерлердің тәжірибесінің жасанды интеллекттің көмегімен саралап, бизнеске қажет кешенді оқу құралын жазып шыққан. Ақшта бағындырған іскер жайлы Жалғас Сәдібекұлы тарқатсын. Әдетте шетелдіктердің қазақтарға дәріс оқитынын жиі көріп келсек, бұл жолы бәрі керісінше. Қазақ қызы ақш кәсіпкерлеріне ақыл кеңесін беріп жатыр. Кезекті бизнес кездесуде тұрғын үй сату мен сатып алу нарығында ондаған жылдық тәжірибесі бар мамандар Анар Өмірзақтың таныстырылымын мұқият тыңдап отыр. Кейбірі қажетті тұсын қағазға түртіп алуда. Вашингтон аймағында шері ғасырдан бері жұмыс істеп келе жатқан жылжымайтын мүлік агенттігінің басшысы Анардың жақында жарық көрген кітабын қатты ұнатып қалса керек, оны өз қызметкерлеріне дәріс оқу үшін арнайы шақырыпты. Өз бизнесіңізді дамытып, жалпы кірісіңізді көбейткіңіз келсе, және дұрыс қадам жасап жатқаныңызға көз жеткізгіңіз келсе, бұл таптырмас құрал, керемет ресурс дер едім. Кәсібін қалай, қай жерден бастау керегін білмей жүрген жаңа бизнес бастаушылар үшін әсіресе керек дүние. 240 беттік бизнес әліппесін жазу үшін Анар 1,5 жыл уақытын жұмсаған. 8 жылдан бер стартаптарға серпін берумен айналысып жүрген отандасымыз әлемге әйгілі менторлардың 20 мың тақырып бойынша 10 мың сағаттық дәрістерін жинап, жасанды зерденің көмегімен саралап шыққан. Нәтижесінде бизнес жүргізудің қарапайым 5 қағидасын анықтайды: оңайлату, санау, жүзеге асыру, үйрену және дамыту. Кітаптағы 5 тақырып ол жаңағыдай барлық тақырыптардан шыққан ең critical дейді, ең маңызды, осыны жүзеге асырсаңыз, сәттілік жаңағыдай еңбегіңіз жанады деген сөз. Және де маған осы методологияның ең ұнайтын себебі, ол жаңадан басталған бизнеспен корпорацияның бизнесіне бірдей келе береді. Ол концепция универсалды деп ойлаймын. Magic of Scale деп аталған оқу құралы осы айдың басында әлемдік интернет сауда дүкені Амазонға сатылымға шыққан. Жатық тілде жазылған туындыға компаниялар қазірдің өзінде қызығушылық білдіріп жатыр. Әрі Анарда терең зерттеудің нәтижесінде тапқан тың тұжырымдарымен бөлісу үшін тренинг өткізуге шақырып жатқандар да аз емес. Жалғас Сәдібекұлы, ақш, Вашингтон.